Бүгінгі жауынгерлерді қысқа нұсқа таныстырып өтейін. А теперь, уважаемые любители спорта, я вам представляю бойцов. И первым представляю бойца в синем углу октагона. Ему 19 лет. Его рост 181 сантиметр. Его вес 70 килограммов. Его личный рекорд 3 победы, 2 поражения и 0 ничьих. Он представляет клуб «Бекзат Джалал». Он является чемпионом Азии по ушу саньда. Он чемпион Алматы по дзюдо. Дамы и господа, боец из Алматы, Казахстан, Фридзин Курцкий Беркут Алиев. А теперь, дамы и господа, представляю вам бойца в красном углу октагона. Курмет Аханов Нарме Мырзалар. Октагонның қызыл бұрышындағы жауынгерді таныстырып өтейін. Оның жасы 24-те, оның бойы 173 сантиметр, оның салмағы 70 келе, оның жеке рекорды. Екі кездесуде жеңіске жетіп, екеуінде жеңілген болатын. Ол Талғар Тим командасының өкілі, және де ММА-ден Қазақстанның чемпионы. Қошеметпен қарсы алыңыздар, Нұрлан Тайтиев! Жекпе-жектердің жобасы 5 минуттен 3 раунд. Формула боя 3 раунда по 5 минут. The scheme of the bots. 3 rounds per 5 минут. Сонымен, құрмет ханымдар мен мырзалар, бұл жекпе-жектің бірінші раундтың бірінші минуты мен 9 секундында қалқындыру әдісімен жеңіске жеткен қызыл бұрыштағы жонгер Нұрлан Тайтиев Алматы